Рамазан айының соңғы 10 күнінде не істеу керек? Оразаның соңғы 10 күнін қалай өткізген дұрыс? Бұл 10 күн өзіңізге есеп беруге және болашағыңызға жоспар құруға керемет мүмкіндік. Көп жақсылық жасау және садақа беру керек. Оразаның соңғы 10 күнде жомарттық таныту өте маңызды. Бұл Рамазан айының маңызды сүннеті, себебі пайғамбарымыз оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын. Осы уақытта ерекше жомарттық танытқаны белгілі. Имам Ан-Науаи, Рамазан айында жомарттық таныту қажет, әсіресе соңғы 10 түні. Осылайша біз Алла елшісінің сүннетін орындаған боламыз. Сонымен қатар, қасиетті айда жасалған амалдардың сауабы еселеніп жазылады. Бұл айда көпшілік құлшылыққа көп мән беріп жатқан кезде, кейбір мұқтаж жандарға көмек қажет болуы мүмкін делінген. Құлшылықты арттыру. Рамазан айының аяғында көпшілігіміз шаршаңқырап қаламыз. Бәлкім, бұл әлсіздікке себеп болған режимнің бұзылуымен аштық сезімдер болар. Қалай болғанда да, біздің ықыласымыз әлсірейді, бірақ оған жол беруге болмайды. Ысырап жасаудан бас тарту. Айт күніне 2 күн қалғанда, тіпті 1 апта қалғанда азық түлік тізімін жасауды бастаймыз. Бұл жақсы. Дегенмен, ең бастысы аспаздық шабытымыз шегінен шығып кетпеуін қадағалаған жөн. Кешірім сұрау. Енді жан дүниеміз жайлы сөз қозғайық. Рамазан бойы кешірім сұрауым керек. Туыстармен қарым-қатынасты жақсарту керек. Отбасылық өмір мен жылулықты қайтаруым керек деп ойлап жүрген боларсыз. Қасиетті айдың соңғы 10 күні осыларды жүзеге асыруға таптырмас уақыт. Ата-анаңыздан, жолдасыңыздан, аға-бауыр, таныстарыңыздан, жаратушыдан кешірім сұраңыз. Өзіңізде сізді ашық әрі жасырын түрде ренжіткен жандар болса кешірім беріңіз. Ағайын туыспен жиі хабарласыңыз және көршілерге жылы қабақ танытыңыз. Мақсаттарды жүзеге асыру. Рамазанның басында алдыңызға мақсат қойсаңыз белгілі. Құран оқуды бастау, нәпіл намаздар оқу, уәдеге берік болу, күнде ата-анаңызбен хабарласу және тағы да басқа амалдар. Егер Рамазан айында мақсатыңызға жетудің қадамын жасамаған болсаңыз, қасиетті айдың берекеті бізді тастап кетпей тұрып, соңғы 10 күнінде бастаңыз. Дұға ету. Айша анамыз пайғамбарымыздан оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын. Уа Алланың елшісі. Егер мен Қадір түнінің басталғаны туралы білсем не айтуым керек деп сұрайды, сонда пайғамбар: Уа Алла, расында сен кешірімдісің. Кешіруді жақсы көресің. Мені кешіре көр деп айтты береді. Қадір түні мен ораза айт мерекелеріне дайындалу. Осы күн ішінде жасырынған Қадір түні мен ораза айт мерекелеріне ықылас қойып дайындалыңыз. Мұнда айт күні тойып аш жеу демес, оразаны аман-есен толығымен өтеп шығуға, мол сауапқа кенелуге дұға етіңіз.